Қалдарың қалай, пап? Жақсы, evet, өздерің қалайсың? Бізде бәрі жақсы. Мама қалай, иші қалай? Аман есен, өздерің қалай? Бізде бәрі жақсы. Бұйырса, ертең ойнаймыз тағы да. Жататын жерлерің қалай болып жатыр? Жататын жерім бәрі жақсы. Жалпы тамақтары қалай? Тамақтары Бәрі дұрыс жақсы. Иә, бәрі дұрыс. Жақсы. Тамақ өте көп. Андай, не жегіміз келеді, не ішкіміз келеді, барып таңдап алып, жеп, ішіп жүреміз. Доча, ойынға шыққан кезде ешкімді ойлама. Тек қана өзің техникаңды, өзің бар күшіңді көрсетіп, дұрыстап, жақсылап ойнауға тырыс. Намысты бермеңдер. Жеңуге тырысыңдар. Қазақстан сендерге үміт артып отыр. Сен Қазақстан сборныйында ойнайсың, доча. Айару, Сұлтан, көке қалай? Жақсы, бауыр, іні, қарындастарым бәрі үйде, сабақта, бәрі сені сағынып тосып жүр. Мен де сағындым оларды. Мен қызыма сенемін. Қызым өзі хоккейге қатысқанына 2,5, 3 жыл болып қалды. Сол 3 жылда үлкен дәрежеге жетіп, уже Қазақстанның сборныйында ойнап жүргенге мен мақтан тұтамын қызымды. Мен қызыма сенемін. Менің алтыным ғой ол. Жарайды, пап, бүкіліне сәлем айт, ата апаға. Давайте. Жақсы, давай. Жолдарың болсын. Жақсы жеңіспен оралыңдар. Рахмет. Биік биік шыңдардан көрініңдер командаларың. Рахмет. Давайте. Жақсы.